Кешарып, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Мүмкіндігі шектеулі балаларға тиісті білім беру. Петропавлда арнайы білім беру мекемелерінің ұстаздары бас қосып ортақ мәселелерді талқылады. Мемлекеті грант егерлер анықталды. Ел көлемінде бұйыл 30 мыңнан астам түлек жоғарғы оқу орындарына тегін білім алатын болды. Жасыл ел жасағы жарады. Бескөл қаласындағы Куйбышев орман шаруашылығын абаттандыруға студенттер мен мектеп оқушылары атсалысып жатыр. Петропавлда арнайы білім, тәжірибе, мәселелер мен даму перспективалары тақырыбында республикалық конференция өтті. Жиынға еліміздің әр өңірінен келген ұстаздар даму мүмкіндігі шектеулі балаларға білім берудің өзекті проблемаларын талқылап, жеке әдіс тәсілдермен бөлісті. Шара барысында еліміздің түрлі облыстарынан келген мектеп ұстаздары жергілікті жердегі әріптестері ұйымдастырған шеберлік сыныбында тамашалай алды. Ең алдымен республикалық конференцияға жиналған арнайы мектептердің директорлары мен психологиялық педагогикалық кеңес беру орындарының меңгерушілері инклюзивтік білім беру бағдарламасы бойынша тәлім алып жүрген жергілікті балғындарды оқыту сәтіне куә болды. Аталмыш оқу ордасы 2011 жылы инклюзивті білім беру жүйесіне еніпті. Бүгінде мектепте дамуында ауытқуы бар 62 оқушы тәрбиеленіп келеді. Мектеп ішінен осындай сыныптарды ашудағы негізгі мақсат мүмкіндігі шектеулі оқушыларды бір сыныпқа топтастырып, оқу бағдарламасына сай білім беру. Бұл сынып ашылғанымен өз қиыншылықтары бар, себебі мұндағы оқушылар әр түрлі сыныптан жиналған. Сол себептен біз әр балғымен жекелей жұмыс жасаймыз. Бүгінде еліміздің барлық өңірлерінде осындай мүмкіндігі шектеулі балалардың сауатын ашу үшін жалпы білім беретін мектептерде түзетіп дамыта оқыту сыныптары ашылып жатыр. Онда негізінен белгілі себептермен ақыл ойының жетілуінде ауытқуы бар немесе психикалық дамуы тежелген оқушылар тәлім алуда. Міне дәл осы республикалық конференция аталмыш мәселелер төңірегінде өрбімек. Жиынға қатысушылар өз өңірлерінде инклюзивті білім беруде қолданып келетін әдістермен де бөлісті. Арнайы білім беру мекемелерінің арасында 100 арнайы мектеп, 58 психологиялық медициналық педагогикалық кеңес, 130-дан аса педагогикалық психологиялық түзету кабинеттер бар, оңалту орталықтар бар. Сол саланың мамандары жиналып, бүгінгі таңдағы арнайы білім беру саласының мәселелері өзекті, онымен қоса болашақтағы алғышарттары дамуының және де мүмкіндіктері шектеулі балаларға ары қарай білім беру саласындағы жағдайлар жасау, оларды әлеуметтік тұрғыдан бейімдеу, оңалту және де кәсіби бағдарлау мәселелерін шешуге өзіміз мүдделі болып отырмыз. Сонымен бірге қонақтарға ойша есептеу мектебінің қызметте таныстырылды. Бүгінде мұндай оқыту орталықтары еліміздің барлық қалаларында жұмыс жасауда. Мамандардың айтуынша, балаларын ерекше арифметикаға үйретуге ниетті ата-аналардың қатары артып келеді. Ойша есептеу бала логикасының дамуына септігін тигізеді. Себебі ол қағазды пайдаланбай есептеу жүргізеді. Одан кейін бұндай сабақтар қиялдың әрі қарай дамуына әсер етеді. Біздер есептен бөлек кез келген тапсырмаға шектеулі уақыттың ішінде дұрыс жауап беруге үйретеміз. Республикалық конференция түс ауа білім беру саласы қызметкерлерінің кеңейтілген отырысына ұласты. Бұл жерде Қазақстанның әр өңірінен жиналған ұстаздарды облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова құттықтап, өңірде өткізілген шараның маңызына тоқталды. Инклюзивтік білім беру дегеніміз барлық балаларды, соның ішінде мүмкіндіктері шектеулі балаларды жалпы білім үрдісіне толық енгізу және әлеуметтік бейімдеуге, жынысына, шығу тегіне, дініне, жағдайына қарамай балаларды айыратын кедергілерді жоюға, ата-аналарын белсенділікке шақыруға, баланың түзеу педагогикалық және әлеуметтік мұқтаждықтарына арнайы қолдау, яғни жалпы білім беру сапасы сақталған тиімді оқытуға бағытталған мемлекеттік саясат. Жалпы аталған конференцияда мүмкіндігі шектеулі балғындарды оңалту мен өмірге бейімдеу жайы кеңінен талқыға түсті. Мәселен, Петропавлдағы есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернат бұл тұрғыда көпке үлгі боларлықтай. Мысалы, биыл білім беру мекемесінің 11 түлегі жоғары оқу орындарына түскен. Біздің балалардың сахнада жарқырап жасында жүргенін көріпсіздер, білесіздер. Мысалы, Болгарияда өткен халықаралық деңгейдегі жарыстарда ең гран-прин жеңіп алса, паралимпиадалық ойындарға біздің спортшылар қатысып, осындай өзінің мүгедектігі емес, өзінің басқа адамға тең екендігін неше мәрте дәлелдеп жүр. Барлығы бүгінгі отырысқа еліміздің әр аймағынан 200-ге жуық оқытушы қатысты. Бақыт Сәдуақасов, Роман Куценко, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.
Елімізде грант егерлерінің есімдері белгілі болды. Биыл өңіріміздегі Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін таңдаған 416 студент тегін білім алу мүмкіндігіне қол жеткізген. Гранттардың дені техникалық және педагогикалық салаға қарастырылыпты. Толығырақ талапкерлермен тілдесіп қайтқан тілшіміз тарқатсын. Мен грантқа қатыстым. Бұл қуанышты хабарды Дарина қабылдау комиссиясының өкілдерінен естіген. Бала кезден ақ халатты абзал жан атануды армандаған ол, міне Қарағанды қаласындағы медициналық академияның студенті атанып отыр. Енді балалықты артқа тастап, үлкен өмірге аяқ басатын талапкер дәрігер мамандығын игеруге қамданып жүр. Бүгін мен үшін өте қуанышты күн, себебі бүгін мен мемлекеттік білім грантын иеленіп отырмын. Бұрыннан бергі, бала кезінен бергі арманым ол дәрігер болу. Енді мен Қарағанды мемлекеттік академиясының студенті атандым. Бүгінше менің талабым ол оқуды жақсы бітіріп, білікті маман иесі болу. Енді мен ата-анамның үмітін ақтауға бар күшімді саламын. Жалпы Қазақстан бойынша биыл жоғарғы оқу орындарына түсушілерге 32168 мемлекеттік грант бөлініпті. Оның көп бөлігі техникалық және педагогика саласына берілген. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне биыл түскен 416 талапкер осылайша аталмыш оқу ордасына тегін білім алмақ. Айта кету керек, солтүстік өңіріндегі бұл жоғарғы оқу орны қазіргі таңда 50-ге тарта маман иесін оқытып шығарады. Биылдыққа біз 416 грант әкелдік. Университеттің өзіне педагогикалық мамандық бойынша, техникалық мамандық бойынша гранттар биылдыққа көп. Одан кейін гуманитарлық наукалар кетеді. Биылдыққа жатақхана бізде 22 мың теңгеден бәріне де болады. Егер де бюджетте болса да төлемақысын төлесе де оларға жатақхана бәріне бөлінеді. Университет өзінде гранттар бар, өз университетінде. Ол грант ректор гранты, Манаш Қозыбаев атындағы грант, стипендиялар бар. Грант егерлерінің ресми тізімінде атын таба алмаған түлектер енді тамыз айының 25-ine дейін ақылы бөлімге құжаттарын тапсыра алады. Бүгінде 100-ден аса талапкер Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің коммерциялық бөліміне өткен. Жалпы бұл оқу ордасы биыл 1500-ден аса студент қабылдау жоспарлап отыр. Айгер Миржанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бәсекеге қабілетті, шығармашыл, полимәдениетті, жоғары интеллектуалды оқушылар еліміздің болашағы. Бүгінде ұстаздар қауымы білім берудің халықаралық тәжірибесіне сүйеніп, оқу бағдарламаларына тың әдістер енгізуде. Соның бірі жоғары сынып оқушыларына жаратылыстану математика бағытындағы пәндерді ағылшын тілінде үйрету. Бұл елбасы ұсынған стратегиялық құжатта көрініс тапқан. Тәуелсіздік алған жылдардан бері білім саласында үздіксіз ауқымды жаңғырту жұмыстары жүргізіліп келеді. Ұстаздар мен оқытушылар елдің келешегі жастарды бәсекеге қабілетті, жоғары білімді, шығармашыл етіп тәрбиелеу жолында аянып жатқан жоқ. Қалалық бірінші гимназия мұғалімдері бірнеше жыл бойы елбасының осы бағыттағы тапсырмаларын жүзеге асырып келеді. Олар бүгінде тұлғаның функциялық сауаттылығын арттыруға жіті мән береді. Мектеп басшысы Наталья Букадова осы бағытты жетістікке жету факторларының бірі деп есептейді. Например, шаг 76. Мысалы, стратегиялық құжаттағы 76 қадамды алып қарасақ, онда функциялық сауаттылықты дамыту үшін мектептегі оқыту стандарттарын жаңарту туралы айтылған. Сондықтан осы бастан жеке азаматтық ұстанымы бар, өмір бойы үздіксіз білім алуға қабілетті, өзінің ыңғайына қарай мамандық таңдай алатын және өмірдегі қоғамдағы құбылыстар мен ситуацияларға тез бейімделетін тұлғаны қалыптастыру біз үшін міндет. Менің ойымша функциялық қасиеттердің негізі мектепте қалануы тиіс. Бірінші гимназия педагогтары болашақта шығармашыл, сыни тұрғысынан ойлай білетін тұлғаларды тәрбиелей алатынына сенімді. Алдағы оқу жылында мұнда 730 оқушыға 76 мұғалім білім бермек. Ұстаздардың 92% жоғары санатты. 9-ы Кембридж бағдарламасының 1-ші, 2-ші, 3-ші деңгейлік оқыту курстарынан өткен. Тағы 2 ұстаз Алматы қаласында британдық кеңестің жаттықтырушысы атанды. Шет тілін жетік білетін 4 маман оқушыларға физика, химия, математика, информатика пәндерін ағылшын тілінде түсіндіреді. Международное оценочное исследование для 15. Біздің мектепте эксперименталды жоба ретінде 15 жастағы оқушыларға арналған PISA атты халықаралық бағалау зерттеу жүйесі енгізілді. Аталмыш әдіс жаратылыстану математикалық бағыттағы пәндер бойынша баланың сауаттылығын арттырады. Сондай-ақ елбасы білім беру жүйесінде жоғары сыныптар мен жоғары оқу орындарында ағылшын тілінде оқытуға кезең-кезеңмен көшу туралы айтқан болатын. Осылайша 100 нақты қадам бағдарламасында болашақ мамандардың бәсекелестік қабілетін арттыру және білім беру секторының экспорттық әлеуетін арттыру көзделуде. Поэтапный переход на английский. Педагогтарымыз жаратылыстану математика бағытында арнайы бағдарлама құрды. Ұстаздар өз тәжірибесіне сабақта ағылшын тілінде түсіндіру әдісін енгізіп жатыр. Көбі Кембридж университетінің методикасын енгізуде. Гимназия 5 жыл көлемінде ақ
аталмыш мектептермен жұмыс істеуде. Олармен онлайн режимінде ағылшын тілінде сабақтар өткіземіз. Оған Азия, Үндістан және Непал елдері де қосылды. Бұдан бөлек неміс тілін жетік білетін оқушылар мектеп қабырғасында емтихан тапсырып, Германия және неміс тілінде сөйлейтін елдердің жоғары оқу орындарына тегін оқуға түсе алады. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші, оқушылар да шетінен білімге құштар. Жылда түлектердің 100% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Олар биылғы сынақтан орташа 88 ұпай жинады. Гимназияның біраз түлегі Назарбаев университетіне оқуға түскен. Бір оқушы Ұлыбритания университетінің грантын ұтып алды. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Өткен жылы өңірдің көтерме саудада көлемі 296 миллиард тенгені құрады. Ең көп сатылым көрсеткішін, яғни 240 миллиард тенгелік саудаға облыс орталығындағы кәсіпорындар қол жеткізіпті. Көш басында техника мен азықтығы мен тауарлар тұр. Олардың үлесі 80% құрап отыр. Тағы астық пен құрылыс материалдары, көлік, ауыл шаруашылығы мен орманшыларға қажетті қондырғылар, бензин мен сұйық отынның өзге түрлері сұранысқа ие. Бұдан бөлек дәрі-дәрмек, алкоголь және темекі өнімдері, автокөлік бөлшектері мен сүт өнімдері де халық өзгелерге қарағанда көп тұтыныпты. Қазір облыс қорында 60 миллиард теңгенің тауары сақтаулы. Ал бөлшектік саудауға келер болсақ, 2014 жылы оның көлемі 158,3 миллиард теңге болған. Сатылған азық-түлік өнімдерінің көрсеткіші 44 миллиард теңгені құраса, соның 17%-дан астамы ет өнімдеріне тиесілі. Сүт пен ішімдік өнімдері 13%-ды, нан, май, көкөніс және жеміс-жидектер 10%-дан төмен көрсеткішті құрап отыр. Кондитер және темекі өнімдері, балық, шай мен кофелердің сатылымы 5%. Азық-түлік емес өнімдер жайлы айтатын болсақ, мұндағы кіріс көлемі 114 миллиард теңгеге жеткен. Тұрғындардың басым бөлігі мотор сұйықтығы мен киім-кешек және автокөлік сынды тауарларға сұраныс туғызған. Мұнда да тауар көлемінің жартысынан астамы петропавлдықтардың еншісінде болса, 9%-ы Ғабит Мүсірепов және 5%-дан астамы тайыншалықтарға тиесілі. Тауарлық қор 25%-ды құрайды. Солтүстік Қазақстан облысында бір тәулік ішінде 47 жеткіншектің ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл тамыз айының бірінен бастау алған жасөспірім жедел алдын алу операциясының алғашқы нәтижесі. Шара кәмелетке толмаған балалар арасында жасалатын заң бұзушылықтарды болдырмау және олардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында ұйымдастырылған. Толығырақ Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленген материалда. Рейд барысында Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының ювеналдық полиция инспекторлары кәмелеттік жасқа толмағандардың түнгі 23:00-ден кейін көңіл көтеру орындарында ересектерсіз жүру фактісін анықтады. Мәселен, қала колледждерінің бірінде білім алатын мына 17 жасар студент түнгі уақытта Мир көшесінің бойында орналасқан жазғы дәмханада отырған кезінде көзге түскен. Жасөспірім құрбысын күтіп отырғанын айтып ақталып әлек. А вот когда мы с вами подъезжали, ты убегал. Почему убегал? Я не убегал. Я свою подругу ждал. И ты не знал, да, что позднее время нельзя находиться? Я знал, все прекрасно. Нәтижесінде студенттің ата-анасы мен жазғы дәмхананың әкімшілігі жауапқа тартылады. Ал жасөспірімнің өзімен профилактикалық әңгімелесу жүргізілді. Составляется административный материал. Аталған мекеме басшылығына қатысты кәмелеттік жасқа толмағандарды түнгі уақытта көңіл көтеру орнына кіргізуіне байланысты 132-ші бап бойынша әкімшілік материал толтырылды. Сондай-ақ ата-анаға да 442-ші баптың 2-ші бөлімінде көрсетілгендей, жасөспірімнің түнгі уақытта үлкендердің қарауынсыз жүруіне байланысты айып салынады. Облыс бойынша жасөспірім операциясына ішкі істер басқармасының 400-ден астам қызметкері жұмылдырылған. Полицейлер осылайша кәмелетке толмағандар арасында тіркелетін қылмыстарды болдырмай, олардың құқықтық сауаттылығын арттыруды көздейді. Рейд басталған бірінші күннің өзіне тәртіп сақшылары түнгі уақытта көше кезген 84 жеткіншекті анықтаған. Аталған шара тамыздың 13-іне дейін жалғасады. Ақбөпе Тәңірберген, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді. Ұлт жоспары Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 институционалдық реформасын жүзеге асырудың 100 қадамын осы жолы әскерлер талқылады. Семинарға сарбаздар мен келісім шарт бойынша қызмет атқарып жүрген жауынгерлер және офицерлер қатысты. Жиында барлық 100 қадам жіті талқыланып, жастарды патриоттық рухта тәрбиелеу жайы айтылды. Толығырақ келесі бейне материалымызда.
Бүгінде ұлт жоспарының әр тармағы қызу талқылануда. Жүз нақты адамның бәріне жіті тоқталған баяндамашылар олардың еліміз үшін маңызы мен мағынасын әскерилерге айтуда. Елбасы жариялаған маңызды құжаттың алтыншы қадамы бүкіл қазақстандық бірлікті нығайтуға, ұлтаралық келісімді сақтауға бағытталған. Бұл Қазақстанның әр өңірінен келген сарбаздар үшін әсіресе маңызды. Мұнда әскери борышын өтеуге келген жастар еліміздің түрлі өңірлерінен жиналған. Олар үйреншікті ортаны тастап осында әскери борыштарын өтеуде. Сондықтан ең алдымен сарбаздардың басын тоғыстырып патриоттық рухта тәрбиелеу қажет. Яғни олардың бойларына отанға, туған жерге деген құрметті сіңіріп, елімізді мекендеген көптеген ұлттармен бірлікте, сыйластықта өмір сүруге шақыру керекпіз. Өйткені бұл жандарға ел қорғаны деген үлкен үміт артылып отыр. Сондықтан біздің жастар бұл міндетті абыроймен өткеруі тиіс. Елбасы жариялаған реформа барлық маңызды салаларды қамтыған. Оны жүзеге асырудың нәтижесінде Қазақстан дамудың даңғыл жолына түсіп, мықты мемлекеттер қатарынан көрінбек. Сондықтан ел тыныштығын күзетіп, отан үшін қасық қаны қалғанша күресуге даяр әскерлер де мемлекет басшысы жүктеген міндеттерді адал әрі қалтқысыз атқаруға даяр. Бұл жүз қадам біздің елімізді 30 ең экономикалары биік мемлекеттердің біреуіне жеткізеді. Және ол біздің ұлтымыз үшін, еліміз үшін ол өте маңызды деп ойлаймын. Біздің әр қазақстандық азаматтарымыз ол бағдарламаны біліп, және оны тұрысуға, орындауға тұрысу керек. Алдағы уақытта осындай семинарлар білім саласы, құқық қорғау органдары, қызметкерлерінің арасында және денсаулық сақтау мекемелерінде өткізілмек. Мағжан Ахмадина, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Қолдан келсе көмек бер. Мектепке жол республикалық акциясының басталғанына небәрі 10 күн болды. Осы уақыт ішінде игі шараның шарапатын 171 солтүстік қазақстандық шәкірт пен оның ата-анасы көрген. Жаңа оқу жылы аясында солтүстік Қазақстан облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының мамандары да қолдау көрсетуден қалыс қалған жоқ. Олар қаламыздағы Надежда Крупская атындағы нөмір 10-ші орта мектептің 5 оқушысына канцелярлық құралдарды тарту етті. Вероника Иноземцева енді мектепке толығымен дайын. Оған бүгін оқушыға керек жарақтың барлығы сыйланды. Сөмкенің ішінде дәптер, қалам, бояуға дейін бар. Оқушының сүйікті ермегі сурет салу. Осы құралдардың көмегімен әдемі бейнелерді кескіндеймін, дейді балғын. Сегодня мне подарили. Маған түрлі түсті қарындаштар тарту етілді. Оған қоса ермек саз да бар екен. Енді жиі сурет салмақпын. Сыйлықтардың бәрі көңілімнен шықты. Жалпы бүгін кеңселік тауарларға Надежда Крупская атындағы номері 10-ші орта мектептің 5 оқушысы ие болды. Олардың ата-аналары мұндай құрметке бөленгендіктеріне риза. Хорошо, вот нам да. Жасалып жатқан көмекке үлкен рахмет. Бұл біздер ата-аналар үшін жақсы қолдау болып отыр. Сөмкенің ішінде мектепке қажет құралдардың барлығы бар. Енді балаларымыз сабақтарын еш алаңсыз оқитын болады. Бұл игі істің осы мектепке өткізілуіне облыстық сәулет және қала құрылысы бөлімінің қызметкерлері бастама танытқан. Олар әр балаға жалпы сомасы 10 мың теңге тұратын мектеп құралдарын сатып әперген. Акция «Дорога в школу». Мектепке жол акциясына біз жыл сайын қатысамыз. Осы жолда балаларды оқу жылы қарсаңында қуантуды жөн көрдік. Оқушылар алдағы уақытта сабақтарын жақсы оқиды деп ойлаймын. Мектепке жол акциясы аясында бүгінге дейін облыс бойынша 171 балаға 600 мың теңгеге жуық қаражатқа көмек көрсетілген. Тамыздың бірінен басталған шарапаты мол шара 42 айының соңына дейін жалғасады. Байболат Құлтанов, Тимур Рахмадулин, муниципалдық телеарна. Мектепке жол акциясы қаладағы 7-ші орта мектепті де айналып өтпеді. Бүгін оқу ошағындағы бір қатар балғындар демеушілер тарапынан ұсынылған оқу жабдықтарына қол жеткізіп отыр. Білім ұясы тәрбиеленушілерінің жаңа оқу жылына әзірлігін тілшіміз Ақбөпе Тәңірберген көріп қайтты. Мектепке жол акциясының аясында бүгін білім ұясында тәлім тәрбие алатын 17 оқушыға жазу сызуға қажетті оқу жабдықтар мен спорттық киімдер таратылды. Ондай қолдау мен көмекке ие болғандардың бірі 9-ші сыныпқа аяқ басқан оқу екпіншісі Махаббат Сафуанова. Отбасында басқа да бауырлары бар оқушы қыз бұл жалғыз бастанама көрсетілген үлкен демеу деп отыр. Әр жыл сайын біздің мектебімізге мектепке жол атты акциясы жүргізіледі. Бүгінгі таңда мен де осы акцияға арқылы мектепке оқу құралдарымды алдым. Осы құралдардан енді маған да және анама да көп көмек беріледі.
Қазақта біреуге жасаған жақсылығыңды айтпа, сауал болмайды деген ұлағат сөз бар. Балалардың мектепке дайындығына демеушілік көрсеткен кәсіпкерлер осы сөзді ұстанса керек. Қайырымдылыққа қанша теңге жұмсағандарын жасырып, мұндағы ұстаздардан өздерінің атына атамауын өтінген екен. Нөмір 7-ші орта мектепте 1021 оқушы бар. Оның 92-сі аз қамтылған отбасылардан шыққан, жетім және асыранды балалар. Бүгін оның ішінен демеушілер көмегін қажет ететін 17 оқушыны таңдап алдық. Балғындардың мектепке қажеті дүниелерінің біразы түгенделіп қалды. Балалардың жағдайын елеп ескеріп отырған азаматтарға алғыс білдіргім келеді. Тамыздың бірінен басталған шара аясында алдағы уақытта өзге де оқушыларға көмек көрсету жоспарланған. Ақбөпе Тәңірберген, Жылысбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Еліміздің игілігіне арналған еңбек биыл орман алқаптарын ретке келтіріп, айналаны абаттандыру шараларына 323 студент жұмылдырылды. Олардың барлығы да жасыл ел еңбек жасақ құрамында еңбектенуде. Уақытша жұмыспен қамтылған жастар мемлекет қорынан қарастырылған еңбек ақыларында алып отыр. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Жігіттер, қыздар, бүгін екі ағаштың арасын Абай Көжігалдин бастаған мына бір топ қыз жігіттер орман ішін тазартып, жас бұтақтарды шауып, өрт сөндірушілерге арнайы жол ашуда. Жас ел құрамындағы жастардың айтуынша, таза ауада жұмыс тез тындырылатын көрінеді. Енді осы үйге келдім, демалыстарға. Үйде істейтін жұмыс аз, олай көп емес. Сосын өзіме кішкене қалтама ақша жинап алу үшін осы жасыл елге келдім. Жұмыс қиын емес әрине. Осындай жас бұтақтарды шабуға оңайырақ. Ал осындай ордан да үлкен ағаштар болады, оларды да шабамыз. Қазақ ауада жұмыс деген жақсы. Жұмысшы жастардың арасында мектеп оқушылары, колледж және университет студенттері бар. Бүгін жасыл елдіктер 14 адамнан 2 топқа бөлініпті. Ұлдар түптері жуан ағаштарды шапса, қыздар оларды белгіленген жерге тасып жатыр. Сания Жукенова биыл Алтын Ұя мектебін тамамдаған. Осылайша ол демалысын тиімді әрі табысты өткізуде. Жазғы демалысымды тиімді әрі пайдалы өткізу үшін жасыл ел құрамасына келдім. Мұнда жұмыс істеп жатқаныма бір жұма болды. Шыбыншы келерге қарамастан жұмыс өте қызықты өтіп жатыр. Мен мұнда өте көп жаңа таныстар таптым. Биыл жасыл ел құрамында облысымыздың 9 ауданында 323 студент қызмет етуде. Оның 225-і шілде айында еңбектенсе, қалғаны жаздың соңғы айында жұмыс істеп жүр. Аталмыш отрядтың қатарында жүрген жастардың орманшыларға тегізер көмегі зор. Студенттер бізге міне 1-ші июльден бастап көмектесіп жатыр. Студенттердің көмектері көп бізге. Міне мынау машина трактор кіру үшін пожар болған кезде жол ашып жатырмыз студенттермен бірге. Біздің жер көбішілдес қолдың жері көп. Біздің осыған дейін мына аэропорт жағында жол аштық осылай міне студенттермен. Жалпы жұмысшы жастардың бір айлық табысы 40 мыңның маңайы. Ол үшін республика мен облыс бюджетінен 9 миллион 500 мың теңге қарастырылған. Айгер Мержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Мерекелік концерт, фестивальдар мен байқаулар, сыйлықтар ұтысы, қайырымдылық марафоны, бал жәрменкесі. Биыл петропавлдықтар Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығын бар сән салтанатымен атап өтпекші. Айтулы мерейтойда өңірдің өнер ұжымдары әдеттегідей кең көлемде концерт қояды. Осы күні шеберлер қолөнер туындыларын жұртшылық назарына ұсынып, омарташылар бал өнімдерін жәрменкеге шығарады. Биыл ата заңымыздың 20 жылдық мерейтойына орай тамыздың 21-нен бастап қаламыздың шығармашылық ұжымдары Заречный, Жұмышы, Солнечный, Береке, Ойқала, Былғары зауыт аудандарында концерт өткізбек. Ал негізгі мерекелік шаралардың барлығы тамыздың 30-ы ұйымдастырылады. Организация праздничных мероприятий посвящена. Мереке таңғы сағат 11-де орталық алаңда салт-дәстүр облыстық фестивалімен ашылады. Онда қазақ ұлтының әдет-ғұрыптары мен сәндік қолданбалы қолөнер туындылары жұртшылық назарына ұсынылмақ. Негізгі мерекелік шаралар әдеттегідей орталық алаңда мәдениет және демалыс саябағында және тәуелсіздік стелласында өтеді. Күні бойы аталған орындарда концерттер, түрлі спорттық ойындар, жанұялық бағдарламалар мен акциялар ұйымдастырылады. Жалпы осы күні барлығы 22 мерекелік бағдарлама өткізу жоспарланып отыр. Күннің екінші жартысында облыстық филармонияның ұжымы концерт қояды. Сондай-ақ осы жерде тұрғындар мен қала қонақтары үшін ұтыс ойындары ойнатылмақшы. Мәдениет және демалыс саябағында арқан тартыс, тоғызқұмалақ сынды қазақтың ұлттық ойындарынан сайыстар өткізу көзделген. Народных песен, танцев. Түрлі халықтың әндері шырқалып, билері биленеді. Фестивальге облыстық, аудандық этномәдени бірлестіктердің мүшелері қатысады деп күтілуде. Достық үйінің маңында бағбандар мен гүл өсірушілердің өңір берекесі атты фестивалі өтеді. Шараға флористер, дизайнерлер қатысуы тиіс. Бұл шара
шараларға атсалысуға біз барлық қала тұрғындарын шақырамыз. Қазақстан Конституциясы көшесінде елдің негізгі заң атауымен көрме өтеді. Онда қаламыздың қолөнер шеберлері өз бұйымдарын сатылымға шығарады. Достық үйі жанында бал жәрмеңкесі өтеді. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Солтүстік қазақстандық балуан әлем чемпионатында грек-рим күресінен қола медаль тағынды. Спорттың бұл түрінен жастар арасында өткен әлем чемпионаты Бразилияның Сальвадор қаласында тамыздың 10 мен 12 аралығында ұйымдастырылған болатын. Байрақты бәсекеде Қазақстанның намысын Қызылжар ауданына қарасты Архангелка селосынан шыққан Аманғали Бекболатов қорғады. Сөйтіп жерлесіміз 50 килограмм салмақ дәрежесінде күш сынасып, әлем біріншілігінің қола медалін қанжығасына байлаған. Бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде білім алып жүрген Аманғалиді Ерболат Өркешев жаттықтырған. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Бейсенбі 13-ші тамыз күніне арналған ауа райы мәліметі. Бейсенбі күн құбылмалы, аздап жауын жауады. Түнде ауа температурасы 12-13, күндіз 16-18 градус болады. Солтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 4 метр болады.